Қарағандыда күл қалдығы төмен, бірақ сапасы жоғары көмір өндіріле бастайды. ТМД елдері бойынша баламасы жоқ жаңа байыту фабрикасы іскерлігін бастамақ. Таяуда премьер-министрдің орынбасары қатысуымен инвестжоба іске қосылуы салтанатты өтті. Бұл жаңа фабрика сағатына 100 тонна байытылған көмір шығаруға қауқарлы. Өндіріс процесі толығымен автоматтандырылған. Шикізатты дымқыл байыту технологиясы қолданылады. Өндірісте әлемдік технологиялық әзірлемелерді қолдану және жаңа жабдықтарды орнату индустрия 4.0 бағдарламасының параметріне сәйкес келеді. Өткен жылы пандемияға байланысты әлемдік экономикада күрделі жағдай байқалды. Соған байланысты басты күш ен бірінші кезекте елордаға бағытталды. Алайда барлығы да шешім табуға тырысты. Әсіресе бұл жерде қандай да бір жаңа жобаға сүйенбей, экономиканың бірнеше базалық салаларында баламалық қолдау негізге ала отырып, берлікте және тенденциялардан түрде жан жақты дамы алған Қарағанды облысын бөліп көрсетін жөн. Жобаның құны 12 миллиард теңге, оны жүзеге асыру барысында 110 жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланған. Соңғы жыл оңай болған жоқ бәрімізге. Індеттің кезінде жаңа фабрикаларды, жаңа жобаларды іске қосу, жаңа жұмыс орындарын пайда болу деген үлкен бір жұмыс. Кәсіпорынның өнімін экспортқа шығару жоспарланып отыр. Сондай-ақ өнімнің бір бөлігін Қарағанды ферроқорытпа зауытының қажеттілігіне жұмсамақшы. Айтары, аталмыш жобаның жүзеге асырылуы өңір экономикасын әр тараптандыруға, сонымен қоса өңдеу өнеркәсібіндегі еңбек өнімділігін жоғарылатуға да септігін тигізбек. Жаңадан ашылған фабрика 7 айдың ішінде салынған. Әрине, ол жай уақыт болған жоқ, қиын уақыт болды. Бірақ біздің әріптестеріміз, біздің компанияда істейтін мамандар бүкіл күшті салып, ойды, білімді салып, үлкен бүгін міне қуанышқа келіп отырмыз. Біздің облысқа жұмыс сапары барысында да премьер-министрдің орынбасары бірқатар кәсіпорындарды аралады. Онда өндірісті жаңғырту жоспары ұсынылды. Роман Скляр Қарағандыдағы тігін фабрикасының іскерлігімен де танысты. Мұнда 250-ден астам адам жұмыспен қамтылған. Компания наша реализовала 3 проекта по дорожной карте до Куфии. Это строительство было новой фабрики, осуществлено в 2012 году первый этап дорожной карты. Толық өндірістік қуаттылықпен жұмыс жасаған кезде фабрика жылына 350 мыңнан астам тігін бұйымдарын шығарады. Жаңа кәсіпорын маскалар, медициналық қызметкерлерге арналған халаттар мен кешенді қажеттіліктер тігуге мамандандырылған. Сондай-ақ мұнда көмір өнеркәсібі кәсіпорындарына арналған арнайы киімдер, трикотаж бұйымдар мен үй тоқыма бұйымдары да тігілуде. Осында заманауи өнеркәсіптік жабдықтар қолданылады. Үлгілер мен макеттер үшін автоматтандырылған шаблондық жобалау жүйесі енгізілген. Сонымен қатар бұл фабрикада тігінші, нұсқаушы және тігін өндірісінің технологы сияқты мамандықтарға оқыту орталығы іскерлік етуде. Бақыт Күлматова, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна.